Бүгін кешкі тамақты біздің папамыз жасайды. Осылай анасында мен еркелетіп қоятыны бар. Тамақ істемеймін, әкем. Тамақ үйретейін деп отырмын. Шекпөрдің қолынан тамақ жейміз бүгін. Мынау мен тас кескендер ме? Әлі. Мабой! Өлгенске өстеп атыр ғой. Еті аз емес пе, еті? Аз сияқты еті. Қыстайды ғой. Ет азадан қосады. Жаңағы қуырып болам, еттің бәрін қайтадан теріп алам қазір. Келесі тамаққа, қазір тамаққа. Дәмін шығарып отырсаң болды емес пе саған? Не айтасың ол? Дәмі шықса болды ма? Негізі үйде бір экономдайтын адам мен, бір шаша беретін адам болады да, сол экономдайтын адам мен күйеуім ғой. Ана екінші тип бар ғой, сол примерно мен екенін білдіңдер ғой да. Міне күйеуімнің жасаған тамағы тез жасады, өте дәмді, аппетитный шықты, етін аз қосса да. Негізі ер адамдардың тамақтары өте дәмді болады ғой. Бірақ олар анда-санда жасайды, жылына 4-5 рет. Ал біз күнде жасайтын болғаннан кейін білмеймін, бір жалығып жасаймыз ба, шаршап жасаймыз ба. Менің лично өзім тамағым ондай аппетитный шықпайды. Тамаққа келгенде нормен, бірақ бір жерге бару, қыдыру десе, бір иығымды беріп тұратын мен ғана ма? Ал бізге аз болсын.